Al kinga bizge gerek meselelerin biri kurmette gayin elhamdülillah bizde mana jerge ata analarımız okusun, bilim alsın, üyrensin, Kur'an üyrensin, Peygamber'in sünnetini üyrensin, ata babamızın ustangan yolun üyrensin. Nemese biz mana ömürde mängi hiç kim yok. Ertin ata babaların artından Kur'an okup duratın izge urpak boladı koy dep sonda izgin etpen sizlerde o jerge okuwa alıp keldi. Sizler o jerge izgin etpen Kur'an jattasın. Allah'ın kelamını üyrensin, Peygamber'in dinin hadisini üyrensin. Gene de ata babalarına dua kılatın, dua göy imanlı urpak bolsun. Yok degende bulardın duası barıp dursun marhumlar artına degen niyetpen sizler de alıp geldi. Bunu ayıp etken sebebi köp degen ata-analar mağan solay aytadı. Otbasımızda bir adam başı da Kur'an okuytun, ata babalarımızga dua kılatın, urpak bolsun diye bap geldim dedi. Niye aytım kep tur aytayım ba? Aytım kep turgan mesele мен ол артта біз ұятқа қалдырмауымыз керек. Ең бірінші Алла тағаланың алдында ұятқа қалмауымыз керек. Екінші ол артта ата-аналарымыз да ұятқа қалдырмауымыз керек. Үлкен кезде бізде мындай мәселе болады. Біз кейде өзімізді ойлаймыз. Өзімізді ойлаймыз. Оқу әрине оңай болмайды. Білім ал өте қиын нәрсе. Қазақ халқы айтады, білім ине мен құдық қазғандай. Біріңіз барыңыз ине ұстап алыңыздар да құдық қазыңыздар, қазаласыздар ма? Şaşırıp getirsin. Kuduk kazılmaydı inemin. Kıyın, kıyın, kazasın, kazasın. Vallahi alın, bir yıl kazsan, kişkete nese kazasın çıkarsın. Bir istekanın kölümünde bilmeyelim. Modan köp kazsan yani bilmeyelim. Üzgün kazıp, yine kuduk kazatın neresimizde. Kalımların sözü var da, kalımların sözü var. Eğer sen bilimge bükül ömüründe, bükül vaktinde veretin bulsan, bilim sağan az gana nese verettik de. Мысалы келдірген уақытта инені теңізге батырып аласың ғой. Теңізге батырғанда бір тамшы инеден не қылады? Су қылады. Сол су бүкіл өміріңді жинаған білімің дейді. Ал қалған білім ар жағындағы теңізде мұхит. Ойлап қарасаң. Сол үшін инемен құдық қазғандай, қаза берсең, қаза берсең, әрине сен ол жерде не қыласың? Аз ғана болса да шұңқыр кәулейсің. Бұл инеңде не, бірақ әрекет көп, бір қазып қойып тастап қойсаң болмайды. Бұдан мәселені білім алдың ба? Білім алған кезде сені еңбек етуің керек. Білімнің жолындағы еңбек бөлек, бұл ауыр болады. Басқа жолға, басқа еңбекке ұқсамайды білімнің еңбегі да. Білімге бүкіл уақытыңды берсең, білім азға нәрсе береді. Жай ғана барып, кейде адам ойлайды, менің зейінім мықты, менің қабілетім мықты дейді. Сөйтіп қабілетіне, өзінің жаңа зейініне сенеді де, білім алады. Оқыған кезде көп оқымайды, жай жай оқиды. Негізгі уақытын ойын күлкіге береді. Бірақ нәтижеде қызметке барады. Жасы үлкейеді. Өскен уақытта бүкіл білімін ұмытып кетеді да. Өйткені неге деген уақытта ол білімге еңбек жасаған жоқ құрметті ағайын. Сол үшін білімге еңбек ету. Еңбек деген нәрсені білімге отырып, білімді оқу керек. Қазақ айтады, жүзде жат, мыңда мүлік болады. Білімді отырып тұрып. Басқа өз жақсы көрген нәрсені тастаған халде адам білімге қол жеткізе алады. Басқа уақытта жеткізе алмайды. Ғалымдардың сөзі бар. Білім дененің рахатын беріп, дене адам өз қалаған нәрсесіне жаңағыдай көңіл бөліп, білім ала алмайды дейді. Өйткені білімге еңбек керек дейді.